арыстықтарға жұрттың бәрі ақшасын аударып жатыр, миллиондап жатыр. Дұрыс, оның бәрі қандай мен осы арқылы садақаны бергізіп жатыр. Кезін садақа деймін. Енді біз өзім садақа алушы топпыз қазір. Халықтың садақасын алушы топпыз айналып келгенде. Енді басында мен садақа алушы болып тұрғаннан кейін маған ерген сендер де садақа алып соны жұмсаушыңдар. Соны жұмсаватсыңдар енді. Сондықтан біздің неміз бар құндылығымыз. Біз ақша бізге құндылық емес. Сондықтан несін кеше соны сұрағанда құрбандық шалындар дейді. Біздің ең беретін осы қосатын ең құнды нәрсеміз ол біздің дұғамыз мінекей. Сол кеше құрбандықпенен арыс халқына Алла тағала иман бер деп сұрадық. Енді осы біздің осы топтың азына топтың осындай ниетіменен Құдай қаласа Абылай хан атамыздың басын көтеріліп халыққа сол енді Алла тағала төрелігін берсе екен. Сол ел басқарып, қазір осы партия құлып, саясат мына әбілезіптен бастап, соларға Алла тағала сол Абылайханның төрелігін берсе екен деп тілеу керек та. Жек көруге болмайды. Өйткені әбілезіп болсын, басқа болсын, қанысын, бәрі біз қазақтың бір бауырымыз да. Сол жағына адамдық жағынан келеді. Бірақ істеп отқан істері қылықтары дұрыс емес, өйткені олар қаралықты жынды көбейтуге қазақты соған мәжбүрлеп жастарды сонан айтады. Бізден осыдан енді біз осындай жастар көшеде осында керемет болатын болса, Қытай да орыс та қорқып кетеді дейді. Иә, Украина осындай жағдайға түсті, орыс қорқып кетті, Қырым тартып алды. Толай ғой. Ертең осындай бізден сосын Қытайды аңдып отыр, қарымызда осыны арандатушы солардың тыңшылары жүр. Олар ертең қорқып кетеді де, дереу бір нәрсесін ұсына қояды. Біздің сол әлсіздірілген біздің осындай жағдайымызды міндетті түрде пайдаланады. Орыс та пайдаланады оны. Біз ең жақын деген оны мына Қытай да пайдаланады. Біз соған сол әбілезіптен бастап қызмет жасаймыз. Сондықтан бәрі тағы ескертетін жер, халық мына жастар бәрі қазір айтқан мен бұны ешқайсының құлағына бармайды. Халық көтеріледі. Көтеріліс болады, ол міндетті түрде мінекей. Ертең 6-шы шілдеге көтеріліс болады. Сол көтеріліс болып, сол талайы өзін дозаққа байлап береді. Соған бірақ сол көтерілістің арты ушығып, жамандыққа мүлде ұласып кетпесін, біз тездетіп Абылай хан атаның басын көтеруіміз керек, әскерлер сапқа тұру керек, осы қалай да қорғау керек осынан қазақ халқын. Өйткені жан жақтан аңқылап отқан біздің жауларымыз көп. Біздің отанымыз мейлі қазір ел билік 100 рет ауыстырсаң да бәріміздің баратын жеріміз осы қазақ деген жер. Мейлі сен қандайына болсаң да ертең сол жағдайға сені Алла тағала сынақпен қайттан қайтып келеді. Мүмкін ертең сені ел билеуші алатын болар. Енді деген мына жақтан 6-шы шілдеден көтеріліс болайын деп отыр, ол міндетті түрде болады деп отырсыз. Мына жақтан Абылайды қолдаған халық дайындалып жатыр, мына жақтан билік дайындалып жатыр. Енді біздер екеуін де қолдап отырған жоқпыз. Ешқайсысында. Екі жақты да қолдап отырған түсінсеңіз екен. Бірақ осы тығырықтан бір тамшы, қансыз бір тамшы жақсы шығуға болады. Ол имандылық арқылы. Өткені деген билік халықтың рухани айнасы. Біздің ниетіміз қандай, сондай билік болады. Кешірімділік, имандылық арқылы шығуға болады екен, мен 100% сенемін. Рас. Енді бұл жерде былай, біз енді қанша иманды болайық деп, осы анау ақын жазу бәрін жазған қазір мінекей мынау кітаптар шығып жатыр. Кім оқып жатыр? Қай ақын оқып жатыр? Біреу оқып жатқан жоқ. Қайта кеніш іштарлық болады. Іштарлық деген Құдайға қарсылық та. Қайта біз ата жолының ішінде сендер ата жолының мына ағылдың атын жамылып ақша жинап жатсыңдар деп көтеріліп жатыр. Қара, осының бәрі неден пайда болып жатыр? Бұның бәрі іштарлықтан пайда болып жатыр. Қазір жағдайда мен кез келген атты қоятамын да, жеті атаға жалғанын тоқ берген қайырымдылық қор деп болады да. Солай десем де қайта болған бір қайта біз осы бұрынғы өткен тарихымыз ата жол деп біз халыққа жек көрінішті болдық, бәрін бүлдірдік. Неге? Шында ол рас болды. Бірақ ең соң іштар қауым сендер анау жұрттың қан құрбандығымен байып кеттіңдер деп алтта ол қуат алмасып жатқан дүние жоқ қой. Сендер байып кеттіңдер деп алтта осында қарсы қойды, бел билікті, заң шықты. Сонымен бірге алтта осыдан неге бұны ібіліс пайдаланды да кәдімгі көтін ашып жүрген бәрін зираттың бәрін былғап жапты. Біздің сол ақбастау ойпат бұлақтарымыздың ақыл ошақтарының бәрі жабылды нұр алатын. Осының бәрін енді оның бәрін біз туризм орталығына айналдырамыз деп ел билік сондай рухани жаңғыру деді, жекеменшікке айналдырып жіберді, осының бәрін білдірді. Сонан бұдан несі
құрбандық шалу тоқтады. Тек қана біз ертең келетін құрбанды айттығаннан шаламыз. Құрбандық шалды қойдың өсім тоқтады. Мінекей. Қойдың өсім тоқтады, жердегі шөптің де құнары жоғалды мінекей. Қазір осының бәрін қайтадан орнына келтіру керек. Осының бәрін біз бұл тарихымыз ғой. Сол ағылдың басқарып кеткен ісі осы еді дегенді біз жарыққа шығаруымыз керек. Сондықтан біз оны жалықпай қайта-қайта айтып, енді жаңа сұрап жатқандар бар, қай жерде деп. Жұрт барғысы келіп жатыр. Қалымбай батырға. Мен мына деген негізі. Ну, не ғой. Қазақстан картасы ғой. Сол жаңағы Қалымбай бабамыздың жерін көрсетіп келуі қай жерде екен. Мына қарасаңыз, аға, біздер мына Жалаңыш достықтың түбінде. Деген бардық, осы ауылға барып, жанармай құйдық біз. Сосын қайттық. Негізі Қалымбай бабаң. Қалымбай бабаң жүрленген жері осы төңірек екен. Қақпада тұр. Қақпада тұр екен. Мынау деген шекара. Мынау Қытайдың шекарасы. Мына жерде бір өткел бар өтетін. Иә. Сол жерде Қалымбай батырдың бабаның достықтан 18 шақырым. Алакөл, Жалаңаш көл, сол Жалаңаш көлдің ең аяқталған жағы сол достыққа қарай шектен. Енді бұл жерде мынандай достықтан есептеу керек та, достық жағынан келсе 18 шақырым ғой, сол жерде өзен кесіп өтеді. Бұны неге мен ойладым, неге 18 шақырым? Қазір қарап отсам, Қызылордада кез келген әулеге, Мүклен әулеге барсаң, негізгі бұрылыстан 18 шақырым. Қай әулеге қарасаң, бұрылыстан 12 шақырым. Мен сол кезде таңғалғанмын. Маған да сол жерде біледі, аға дейді, неге 18 шақырым дейді да? Негізгі күре жолдан барлық әуелі әмбелерінің бәрі 18 шақырымда жатады. Қарашы енді, бұл да бір керемет та, мына жерде де ең негізгі бекет достық қой. Достық бекетінен Қабанбай батыр 18 шақырымда жатыр. Бұл да бір енді бір болашақта хикмет, бұл да бір зерттелетін нәрсе да. Мен оған ақылым жеткен жоқ, бірақ 18 сан деген мен есімде қалып қойды да, неге 18 шақырымда жатыр деген. Жақсы аға, енді қорытындысыз бүгінгі таңғы қорытындысыз, енді бұдан кейінгі біздің сұхбатымыз Абылай хан атаменен әрі қарай мына тарих қарай тереңдей береміз. Әрі қарай біз мынау Шыңғыс хан бабамыздың, Кенесары хан атамыздың басын қаған не қырғыз еліне қалай алып келеміз мінекей. Осы туралы бір әңгіме көтерілу керек. Бұл да біздің рухани жаңаруымыздың үлкен бір белесі болу керек, жалғанымыз керек. Оның ар жағында біз тойын тойладық, 550 жылдық қазақ елі болдық деп те, бірақ Жәнібек сұлтан мен Керей ханның бас туралы мүлде кезде мен сөзім болып тыңдалмады. Ол қазір өз жерін 300 шақырым жерде қараған жерінде жатыр Жәнібек сұлтан. Онан әрі қарай біз тереңдей беретін болсақ, Алашы хан бабамыз, яғни қазір алтын адам, алтын адам деп біз қолымызға ұстап жүрген Ұлсай Емір анамыз, біздің тарихымыз Созақ қаласы, Созақ жерінен, Созақ несінен, қыстағынан ауылынан 50 шақырым жерде Созақ бабамыз жатыр. Осындай біз тарихқа тереңдеп, халықтың ниетін біз қалай да осы рухани өзіміздің түпкі тарихымызға қарай бұрымыз керек. Сондай біз осындай рухани күшейе бастаған кезде, сол кезде Қытай халқы біз аңдып отыр, өйткені аспанда жұлдыздар пайда бола бастайды. Әрбір көтерілген ертең мінекей Қабанбай батырдың жұлдызы жанды төбеде. Жұлдыз жанды деген сол барлық жерлерге кім қолдау ұстаса, кім қолын жайса Қабанбай батырдың арқылы Алланың нұры түсіп тұрады мінекей. Ертең сол Абылай хан атында жұлдыз жанатын осы келесі аптада күн ақ түйенің қарны жарылған деген мінекей. Абылай хан атын таққа отырсақ, біздің ел билікті сендерді озбыр парақор деп қолданып оларға ақыл берсін деп тілекті. Оны Құдай береді, кімді жазасын, кім қаншалықты алған, кім қаншалықты жеп қойғанын бәрін Құдай өзіне қайтарады. Өйткені барлық мүлік, барлық нәрсе Құдайдың меншігінде. Сондықтан біз қазақ халқына қазіргі бізді тыңдармандарға көбірек сіздер халық арасында насихат жүргізу керек. Қалайда біз Құдайсыз қорай сынбайды деген мына ұранды тастауымыз керек. Құдайдан сұрамай, адамнан сұрағанның екі көз шығады деген ол қазақтағы мақал, ол расқа келді. Бір біріміздің көзіміз шығарғанша оны Құдайдан сұрап, біз алтын ғасырға бәрі түбі аяқ біз басуымыз керек. Алтын ғасырда қазақ халқы өмір сүру керек. Алтын ғасырдың әлемге үлгісін жасауымыз керек. Бірақ соған мен қазіргі өкінетін сіздердің араларыңыздан осы үміттенген көп азаматтар, әйелдеріміз өзінен өзі шығып қалып жатыр. Яғни жинаған ар абыройын, жанын, қуатын әбілеске сатып жіберіп жатыр да. Сонан енді әркім өзі
халықты, елді дүйімдейтін болсаң, әркім өзінің отбасынан, өзінен бастайса екен да, мінекі. Өзіміз түзелсек, бәрі де түзеледі мінекі. Ағайындар енді, әркім әуелі осы басында осындай бақытсыздықтың бәрі қаяқтан шығып жатыр десе, сен мен менің ана ортамыз басынан, қыздарымыздан, аяқ ошағымыздан осы берекетсіздіктен туындап жатыр да. Жақсы ағай. Айнасы. Дегендей. Алла қабыл алсын, аруақ қолдасын. Әумин. Thank you.